Здрасте, мордаси, сендермен Зексер. Бүгін біз Skywars ойнаймыз. Бүгінгі ойында мен 7 килл істедім. Ол менің рекордым емес. Соло ойында менің рекордым 9 килл болып келеді. Бірақ 7 килл да жақсы, а мен видеоның басын созбай бастайын. Міне, біздің бірінші ойынымыз басталды. Сендерге бүгінгі ойындар ұнайды деп ойлаймын. И мен дизайнер екенімді айтайын сізге. Иә, мен оны бұл видеоның басында айтқам. Тағы да мына бізге ойыншы келе қойыпты мында. Онда көп заттар бар екен. Мен оны келемін де, осы өлтіріп кетемін, иә, сосын өз артына жаба қоямын и міне, осы алмамды жей қоямын. Мында ешкім келе шыққан жоқ, иә, біздің көршілеріміздің бәрі өліп қалды. Ең соңғысын мен өлтірдім, ең әдемісін, ең жаманын, иә. Менде фул алмаз, фул алмаз, ой, фул железка сияқты. Кілең нагрудник қана жетпейді. Мен оны центрда көремін деп, табамын деп ойлаймын. Кеттік центр жаққа. Мен сен мен қазір железный нагрудник тапсам, мен ФПда өлмейтін боламын ғой қазір. Ол өте жақсы болатын еді. Мына жақта ешкім жоқ. Мынаның ішінде Эндер Перл ғана ақ. Ешкім жоқ, келе шыққан жоқ та. Мына жақтан келе жатыр деп ойлаймын, иә. Иә, мен дизайнермін, мен өте көп жақсы және арзан, өте арзан заттар істеймін. Менің прайс-листімді сендер описанияда көре аласыңдар. Мен анда бүкіл ссылкаларды қалдырғанмын. Мына ойыншыны мен өлтіріп кетейін жай. Сосын мынаны аламын да, былай атып тастаймын. О да өте жақсы меч болу керек. О, үш ойыншы ғана қапты. Міне, о, екі ойыншы да, екі ойыншы, иә, болып келеді қазір. Әне, ана ойыншы, мен оны өлтіргім келіп тұр. Ол мында келе қояды екен. А мен оның базасына кете қоямын. Мен оны артына ата берем, ата берем. Аха, аха, кете алмадым ба? Кете алмадым ғой сонда, иә. Ешқайда кетпейсің енді мына жерден. Сен екі жақтан қоршап алдық біз. Ну, мен қоршап алдым, иә, біз ешкім емеспіз, мында ешкім жоқ. Міне, мына жерден шығасың сен, мына жерден. Ә, көрдік қой енді. Білетін шығармыз енді қайдан сен шығатыныңды. А, а, давай. Мен пока что хп регенерировать етіп жатқанда, сен мында тұра ғой, тұра бер. Менде өте аз хп болып келеді қазір, өйткені. О да 10, 20 хпсының бәрі. Міне, сен көріп тұрмын, анда сен алма жеп алғансың. Әне, сен мына жерде атып жатсың. Ә, тиіп кеттім, әне. Міне, бітті садақтар. Ең соңғы шанс болып келеді қазір мен атыса бастасам онымен. Келе ғой, қайдасың сен, тосып жатыр. Әне, ол өз алмасын жеп алған, иә. Екеумізде хп бірдей болатын сияқты қазір біраздан кейін. Бірақ мен кішкене тосу керекпін ол үшін. О, міне, бүкіл хпмыз қазір толады біздің. Ай, сен жаман уақыт алыпсың шығуға. Иә, өте жаман уақыт алыпсың. Өйткені менде қазір бүкіл хпм бәрі толды, а сенде одан да азайды. Иә, мен осылай жеңдім. Келесі каткаға кеттік. Екінші және ең соңғы ойынымыз басталды. Сендерге бүгінгі ойындар ұнады деп ойлаймын. Сендер лайк, подписка туралы ұмытпаңдар және комментарийларыңды жазуға тағы да. Мен осы видеороликті тез тастайын дегем. Өйткені мен бірнеше күнге кетемін бір жаққа. И мен уже екі видеоролик дайындап қойдым. О, бірінші видеоролик сендер көрдіңдер, анау екінші видеоролик болып келеді. Тағы да айтамын. Иә, біз мұнда келе қоямыз. А, қыз артынан келе қойдық қой біз. Бері кел, бері қой. Сен удочка маған ештеңе істей алмайды. А сен скелетің вот істей алатын еді маған. Бірақ ол сен емессің. Скелет — это сен емессің, иә. Мен сонымен мен бәрі ойыншыларды өлтіріп тастадым, өзінің қасымда тұратын. Сонымен мен тірі қалдым. Өйткені мен бәрін өлтірдім. А олар тірі қала алмай қалды. А, міне, сен жүгіріп жүрсің екен ғой мында. Өте жақсы, өте жақсы. Сені мен тоже комбаға кіргіземін. Мен солай 4 килл істедім, 6 ойыншы қалды. Әне, тағы да біреу келе жатыр мында. Оны да өлтіремін мен. Міне, water drop істейміз. Water drop жақсы ойын орындалды менде. 15 хп. Тағы да ата берейік оған. О, мен қазір көрмеу керек, мен қазір тез міну керек мұнда, шын айтсақ. Мен одан да тезірек міндім. Оның уақыты жетпей қалды мында маған келуге. А, қашып кеткім келді ма? Менен қашып кете алмадым бірақ. Сонымен мен көп киллсе кетемін, өйткені мен бәрін өлтіргім келеді. Өте жақсы. Сондықтан мен 5 килл істедім, бізде еще 4 ойыншы бар. Ол 4 ойыншыны мен тосамын. Мен бір қандай да ошибка шықты, бірақ мен ол ошибкаға мән бермейік. Иә, видеоролик жалғаса береді, жақсы ол. Мен 5 килл істедім. Міне, біздің алтыншы килліміз мында жүгіріп жүр. Маған бағана киллдар істегенге кілең удача ғана көрінген еді. А былайынша мен істей алмаушы едім ол бүкіл киллдарды. Менде ма, одан ма интернет қатып жатыр, мен түсінбей жатырмын соны. Одан интернет қатып жатқан сияқты. Ол содан құлап қалады. Мен мынаның қасына келе қоямын да, мынаны да құлатып жіберемін. Алма жей қоямын тез. Менде 7 килл болу керек, бірақ ана тірі қалып қалуы мүмкін. Иә, ол тірі қалып қалды. Өте жаман, өте жаман. Динамит ештеңе жоқ, жандыратындай бір нәрсе бар. Өте жақсы. Мына ойыншыны жандыратын едім, бірақ менде уақыт жетпейді оған. Мен ол келесі киллім болатын еді. Так, ең соңғы ойыншы, білмеймін қайда екенін. Ол ана үстіне мініп бара жатыр. Бірақ ол ана жерде тұр екен әлі. Иә, ол сол жерде тұр екен. Мен топор ала қояйын және кирка жоқ. А, кирка бар менде. Кирка ала қоямын оның орнына, иә. Мына жақтан шыға қойса ол бір жақтан. Мына жақта скелет жүр екен. О, мен құлап жаздадым деп ойлаған мен. Өте жаман болатын еді мен құласам. Мен, өйткені, 7-8 килл істеймін осы ойында. Өте көп килл істейтін сияқты мен осы ойында. Сундуктар обновляция етілді. Өте жақсы, өте жақсы. Ана ойыншы бір күні шыққысы келетін шығар деп ойлаймын мен. Мен эндерперлді лақтырып жібердім, өте жаман істедім мен оны. Мен эндерперлді алдым. Міне, мына жақта тағы да сундуктар бар екен. Міне, динамит как раз да шықты бізге. И міне, зажигалка да бар. Мен мына жерді бірінші жарам. Көрейік, мына жерден шыға ма ол. Мына жерде деп ойладым мен ол. А, жоқ, міне, ол мына астында екен. Екі динамит бірге жақтым. Өте жақсы. Келесі мен ана ойыншының. А, не тұр екен ол. Оған да атуға да болады. О, маған come on деп жатыр. Бірақ мен оның қасына келмеймін, мені бомбамен қазір жарып жүреді. Бірақ ол мені жарды, бірақ өлтірген жоқ. Ана ойыншы, мен білмеймін қайда екен. Ол құлап қалды. Блин, мен 8 килл істейтін едім осы ойында, бірақ aim деп айтып жатыр маған. Бірақ мен оны тезірек өлтіріп тастау керекпін. Әне, ана жерде ода не тұр? Тағы да шыға қой, давай, шыға қой. Әне, курточканы тұр, сен курточканы атайын, жақсы тиеді сонда. Міне, осы жерге ату керек қой. Ладно, менде садақ көп емес, иә, үшеу қалды. Бірақ та мен оны өлтіру керекпін, иә. Початок кукурузы. Шықпай жатыр. Мен оны түсірдім ана жерден. Ха-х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 а. Осылай жеңіп кетемін. Мен 7 килл істедім. 7 килл істедім. Өте көп. Иә. Келесі видеороликқа енді қоштасуға кеттік. Болмамыз. Қайтадан тығыла қойды. Өте жақсы. Тағы да осы блоктар ала алайық. Біз инвентарьда бүкіл бір стак болатындай. Сол блоктардың бір стагы. Иә, сен мені құлатқың келеді, бірақ сен құлата алмайсың мені. О, мені өз ловушкасына білемін. It's trap. It's trap, it's trap. Білемін, дұрыс жазған жоқ, бірақ мен ағылшынша жазу білмеймін дұрыстап. Ну, жазу білемін, бірақ клавиатурада білмеймін қандай кнопкалар дұрыстап басуға. Так, ладно, бізге бәрібір. No. Six kill. Aim деп айтып жатыр маған. Бірақ мен оны тезірек өлтіріп тастау керекпін. Әне, ана жерде ода не тұр? Тағы да шыға қой, давай, шыға қой. Әне, курточканы тұр, сен курточканы атайын, жақсы тиеді сонда. Міне, осы жерге ату керек қой. Ладно, менде садақ көп емес, иә, үшеу қалды. Бірақ та мен оны өлтіру керекпін, иә. Початок кукурузы. Шықпай жатыр. Мен оны түсірдім ана жерден. Ха-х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 а. Осылай жеңіп кетемін. Мен 7 килл істедім. 7 килл істедім. Өте көп. Иә. Келесі видеороликқа енді қоштасуға кеттік. Мінекей, ойындар бітті. Сендерге ұнаса осы видео, лайк туралы ұмытпа және каналыма тіркел. А мен сендермен қоштасамын.